Күн достар, сіздермен бүгін үй жағдайында жасалатын қызыл ірімшіктің рецептімен бөлісетін боламын. Ең алдымен бізге 2 литр піспеген сүтіміз керек. Осы сүтімізді қазанға құйып, бетін жауып, қайнағанша күтеміз. Бірақ қайнатпаймыз. Қайнауға жақындаған кезде 200 грамм айранымызды құямыз. 200 грамм айранымызды құямыз да бетін жауып 1 сағаттай қайнатамыз. 1 сағаттан кейін осындай сары сумен ірімшігі бөліне бастайды. Осы кезде қалауларыңызша шекер сасаңыздар болады. Тәттіні жақсы көрсеңіздер, сәл көбірек қып сала берсеңіздер болады. Мен 200 грамм шекер салдым. Және де одан кейін бетін жауып, баяу отта 2 сағат қайнатамыз. 2 сағаттан кейін осындай ірімшік пайда болады. Осы ірімшігімізді сүзгіштің көмегімен орамалымызға саламыз. Қыздар, менің каналыма тіркелмесеңіздер, тіркеліп, лайк басып, комментария жазсаңыздар болады. Бұдан да көптеу ірімшікті жасаймын десеңіздер, көптеу 3-4 литр сүт пайдалансаңыздар болады. Ірімшігіміздің барлығын орамалымызға салдық. Енді осының қолымыздың көмегімен суын сырғытып аламыз. Суы жақсы сырғу үшін мен осындай мантаварканың листін пайдаландым. Суы ағып тұру үшін. Енді осының бетіне тарелкамызды қойып, үстінен ауыр затты қойып қоямыз. Мен 2 литрлік суды қойдым. Енді осыны 3-4 сағат бастырып қоямыз. Бізде осындай ірімшік пайда болды. Астарыңыз дәмді болсын. Соңына шейін қарағандарыңызға рахмет.